Tanılmağan hava iyisi. Assalamu alaikum Atıva telekanalının aziz ıxlaspendleri, kadırlı tamasha köyler. Eferde elimizdegi tanılmağan talantlardı nöbet-nöbet halkımızda tanıstırıp yatırgan tanılmağan talant iyesi kürsetuwi. Osu künge deyin bir kança talant iyeleri menen sizlerdi tanıstırdık. Bugün de sol maksette studiyamızga jaña hem jaksı bir talant iyesini çağırganbız. Studiyamızda meymanda Erbol Nakılbayev. Assalamu alaikum. Waalaikum assalam. Kürsetuwi hoş geldiniz. Şuatma. Кевилге петлер жаксы мы? Жаксы. Алдын бундай телевидение болды ма? Сөмкө баса? Бундай интервью тарызы болмаган, бирок концертлерде осындай кичкене концертлерге чыгып неге жүргөнбүз баламыз. Концертлерде сахналарга, э? Жеке дара өзүңүз отуруп студияда бундай? Э, ондай биринчиси. А биринчиси мы? Онда сизде азбыз албыраушылык болуу мүмкүн. Бар. Бар ма? Бар, бар. Бирок деген менен ол катты бир кауфлуу нерсе эмес. Көрсөтүүбүздүн соңуна дейин жок болуп кетет ал. Кай жакласыз негизинде? Нөкс каласында. Нөкс каласында. Бизде аз Нөкс каласында көп келе бермейди. Азыркы убакта таалим алып аткандарга, Өзбекстан мамлекеттик консерваториясы Нөкс филиалы. Нөкс филиалы. Нечинчи курс? Биринчи курс. Биринчи курс. Азыр алжасбасам силерде 3-чү курс э, эң жогору э. 3-чү курс, эң жогорусу. 4-чү курсга жетпеди эле. Бел бар, эң жыл бар берсе. Эң жыл Кудай каласа. Ол жерге кирүү ойу кайдан болгон һәм кирүү кай даражада аңсат ямаса кыйын болду. Кирүү ойу мен бул опера жөнелисине кызыктырган, тарткан ажыпам болду. Сестрам, ажыпам. Анам кичке кезимде спортлордун ар түрүнө алып көргөн, ар спорт залдарга, ар жерге алып көргөн, бирок мен өзүм жактырмадым. Бир күнү сестрам музыканы школга апарды. 12-нчи салда Амет Баксатында балдар музыка ханым көркөм өнөр мектебине апарды. Ол жерде көрсөттү бизге низатлар бар, кандай бар, кандай болот окуу. Сол кезде өзүмө кызыгуучулук болду окууга. Hem ol jerge barganda birinchi bo'lib kirjek asabın aspanı o'qib başladı. Oda birinchi ustazım Murat aga Tanıbayev boladı. Bir yıl davomında o'qigandan keyin Murat aga bir ayrim sebeplar bilan ko'rishmasdan chiqib ketdim bo'ldi. Hem men Qaralpaqcha 3 tarli kirjekka o'tdim bo'ldim. Oda da bir yıl o'qidim. Ол мұғалім үлкен жоғары оқу орнына жұмысқа оқуға кірді. Одан кейін жұмыстан шығуға мәжбүр болып қалды ол да. Одан кейін мен дутарға өттім. Милли аспабын дутарға өттік. Дутарды оқып басылып атқан кезде ажапам операға да бір не талап бар ғой, соны бір көрсең, келешегі барға ұқсайды деп мәслихат берді. Мен өзім де ойлап көріп барып қарадым, қандай болды. Қарап отқан кезде соған қызығушылық пайда болды. Сол менен музыканы школда дутар хамде опера вокал жөнелсін бірге оқыдым, екеуін қосып оқыдым. Сол менен музыканы школды бітіретін уақытқа келген кезде вокалға қызығушылығым, операға қызығушылығым артын қарап кетіп, сол мәдениет мектебіне оқуға тапсырдым. Қане келесің мәдениет мектебіне? Вокал жөнелісіне. 11. Солай ма? 11 оқылама оқылды. 10-ші, 11-ші класта. Сөйерге кірдік. Ол жердегі бірінші ұстазым Ембергенов Батыраға. Ода да бір жыл оқығаннан кейін ол пенсияға шығып кететін болды. Напағаға. Екінші жылдан басылап Алынбайға Кәрімбаевта оқыдым. Сонда біткердік. Сол менен консерваторияға тапсыратын болдым. Үйдегілермен ойласып. Өзім қызығушылығым менен. Сонымен тапсырып кірдік грантикаңда. Қазір бірінші курс. Бірінші курс. Қазір кім деген мұғалім болып тұрады? Қазір Бағдагүл Жақсымұратова. Бағдагүл Жақсымұратова, иә? Ол пенсияға шығып кетпей ме? Елі беріп шықпайтын шығар енді. Бұл өнерге кіруіңізден бастап сергіздіңіз басынан екен, иә? Жаңа жаққа. Әр затты бір көрдік. Анау бұл, мынау енді қалай ойлайсыз, бұл тарлы аспапларды шертіп үйренген пайдасын тигізіп отыр ма? Пайдасын тигізеді. Қандай жақтан? Нота жағынан,
Vokalistler қараған кезде көбінесе нотаға қарамайды. Естіп, нотасын қарайды, бірақ бәрібір шерткенде деп қарамайды. Шерткен кезде қараған басқаша, бар вокалистің қарағаны басқаша. Сіз екі жақтан да ұтымды пайдаланып тұрсыз. Нота менен сілесесіз, яғни басқаларға қарағанда, иә? Сондай. Бірақ дегенменен арасында таңғырлатып тұрасыз ба оларды да? Кіржекілер өзімде аспап болмағаннан кейін ол қалып кетті. Дутар аспабы өзімде бар. Соны арасында бір еш келген кезде шерт тұрамын үйде. Бұл вокал жөнелісінде, опера жөнелісінде постановка қойылғаннан кейін эстрада жөнелісінде қосып айту аңсап болып қалады дейді. Бұл қаншалы сізде тастиқланып отыр? Тастиқланғанда 100% дей алмаймын. Бәрі вокалдағы айтқан адам менен эстрада айтқан адамның парқы болады. Эстрада оқып жүрген адам эстрадына қосып айтқан кезде жеңіл. Арқайын айтады, өзі қиналмай. Вокалистлер эстрада айтқан кезде вокал жағына тартып кете береді бәрібір. Сондай ауырлау. Қандай десем болады? Парқы болады да. Сұрас Тұрсынбаев пен Сахарбай Шерманов екеуіне істі көрдіңіз бе? Ауа. Екеуінде де екі жөнелісте де беймәлел айта аламын. Ауа. Енді ол жас үлкен профессионалдар. Профессионал. Сіздер қиналасыз? Мен өзім қиналамын. Қазір ше ғой, енді Құдай қаласа ізін алып жақсы шұғылданып кетсеңіз сізге де асып болып қалар Құдай қаласа. Бұйырса. Енді операда қазір ойлауымыз бойынша сондай бір кішкентай ғана денеде қалай сонша дауыс шығуы мүмкін деген. Дауыс көбінесе не нәрсеге байланысты, кеудеге ме я басқа? Мәселен, не үшін көп вокалистлер ірі болып келеді, дейлі бір өлі семіз деп айтсақ та болады біразын. Поворот дей мәселен. Енді дауыстың не затқа байланысты екен, денеге байланыс жоқ. Менің ойым жайында ол, менің ойым. Қайдан болған бір зат деп қиын. Не үшін диафрагмадан деп айтылмаймыз? Диафрагма қанша үлкен болса, бар ол зат, бірақ көп ұйықтау керек деген заттар бар, иә? Ол зат бар, бірақ көп ұйықтау керек, жақсы ауқат жеу керек. Себебі судың үстіне өтіп кететін де эстрада жөнелісіндегідей емес, онда бар салмақ. Керек болса біздерге айтатұғыны қапашылу керек. Сіздер осы айтып отқан уақытыңызда деген сондай заттар болатұғын еді біздердің уақытта, сіздерге де айтып отқан шығар. Айтылады. Осы уақытқа дейін қалай дауыс ымқайнатларыңыз қайсы нотаға дейін барған? Распепкінің өзін айтайық, Распепке енді ол бөлік, атқарушылық бөлік қой. Распепке де қайсы нотаға дейін барды? Енді бұл жағда қызық, себебі музыкальный школда және қанегілесілі мектепте мені баритон қылып тәрбиелаған дейміз ба, таярлаған. Бірақ ол мен консерваторияға келіп, дауысымды тенор өзгертіп атырыпты тенор жаққа. Екеуінің парқы баритон төменгі дауыс, тенор жоғарғы дауыс. Жеңішкелеу жоғарғы дауыслар. Енді соған астенасын өтіп басылап атырыпты. Өтіп басылғанда негізіндегі диафазоныңыз тенор мекен негізіндегі асылында? Сондай деп атырыпты қазір енді. Бірақ сізді басты баритон деп ойлап, төменгі нотамен сезе берген сізді. Содан кейін дауыс қиналып қалған, ұмытып қалған ба? Сондай. Бірінші ұстазым, қанегелесілі мектептегі бірінші ұстазым бас қыламан деп еді. Бас баритон. Сондай қызықтар болған. Маған қызық, бала уақытта меніңше баритон, бас деген дауыс болмайтын шығар, иә? Не өту дәуірінен кейін бе бұл? Өту дәуірі уақытында. Мутация. Мутацияның уақытында енді бірақ ол қатты бір көп шұғылдана беруге болмайды ғой. Сондай жерлер бар. Бізге қызық емес еді. Енді бәрібір шұғылдану керек қой. Енді келің әстен өзімізге мына халыққа түсінетұғын тілменен сөйлессек. Демек дауысыңыздың, асыл дауысыңызға қазір келіп отырсыз, солай ма? Сондай. Қазір конкурсларға қатынастыңыз ба? Конкурсларға вокал бойынша онша қатынаспағанмын. Вокал бойынша қатынаспаған екенмін онша. Не бойынша қатынастыңыз? Музыкальный школа, дутар бойынша қатынастым.
Школда. Не үшін қазіргі уақытта? Қанша уақыт? Дәл 3 жыл болды, ә? 3 жылдан 3 жыл болды. Вокал жөнелісінде жүргеніңізге. Ол бойынша бір өзіңізге деген сенімді бекемлей алатұғындай бір нәрсе істемедіңіз бе? Мейлі конкурстан тысқары болса да, ямаса үлкен сахналарға шығу мәселесінде. Ол жақларын енді істеп жатамыз қазір. Соның өзі. Я бірде біздерде мынандай болатұғын енді біздер институтта оқып жатқан уақытта ұстазымыз бірінші, екінші курста телевидениеге шығуға рұқсат бермейді ғой деді. Бәлкім сіздерде де сондай жағдайлар бар шығар? Жоқ, ондай зат жоқ. Аха, еркіндік. Аха. Мұғалімдер сіздерге сенеді. Аха. Сіздерге сенбейді ғой деді. Себебі сендіре алмайды ғой деді бізді. Содан кейін ұстаздар біздерді екі бірінші, екінші курста ұлыма телевидениеге жоламайсыз деген сондай талапты қойған. Сіздерде қандай ұстаздар талап қояды? Талап өзің үстінде көплеу істеуді, таярлық, әләжі барынша өзің тарауыңнан басқа жақтарға аралас болды, әләжі барынша. Құздай сөшпеу. Сондай. Сәмечке шаппау. Майлы затты көп жей берме. Яғни майлы затты есі бермейді бірақ. Маған айтпады ма? Маған айтқан жоқ, айтып көріп отқан бар. Демек, мұғалімдердің талабы солай. Енді қара, қазір группаңызда неше оқушы бар? Группамызда 8. 8 оқушы дейік. Әр қандай ортада бір топар солай алдыға ілгерілеп кетпейді. 8 оқушының ішінде әрі барды дегенде бір 4 оқушы ғана өзінің кәсібін әрі қарап алып, рауажландырып, халыққа оны көрсете алады. Ал қалған 4 ямаса 5 оқушы әсте-әсте ізде қалып қояды. Бұл енді табиаттың низамы. Мен алдынан палаш отқаным жоқ, себебі осы күнге дейін де сондай болып келген, бұдан кейін де солай болады. Сіз өзіңізді сол қайсы оқушылардың қатарындамын деп ойлайсыз? Группада жолынып алдыға шығатын оқушылардың ішінде ме, ямаса еплеп жүрсем болар деген оқушылардың ішінде ме? Бірақ ақиқатында ашық тайналып айту керек. Енді өзің туралы айту қиын. Өзің туралы өзі айту қиын. Енді салыстырып көрін, мәселен, өзі қалыпте бір мақсат болады ғой. Мәселен, менің мақсатым сол дәрежеде бір үлкен еді, мен ізде қалып қоямын деген зат жоқ еді. Мен оқу уақытында, оқып жүрген студент уақытында менде ізде қалып қоямын деген зат жоқ еді. Керісінше, үлкен бір затларды мақсат етеді ғой едім, һәм енді мәлім бір көлемде тынбайды ғой едім. Сізде де солай белгілі болу керек. Мақсатлар бар, өзімде де, қасымдағыларда да. Бірақ мен өзімді айтатын болсам, еріншектілігім де бар. Яғни ұйықтап қалатын, тайланатын кезде ұйықтап қалатын уақытларым болады. Сондайлау. Сондайлау. Кейінгі 4 адамның қатарына кіріп кету қаупі бар. Қаупі бар. Бірақ анық дей алмаймын енді. Негізінде инсанда мақсат болса, ол тоқтамайды еш уақытта. Оны бәлкім білерсіз, бәлкім білмейсіз. Сол үшін алдыңызға үлкен бір мақсат қойсаңыз, һәм мақсатқа қатаң талпынсаңыз, еріншеклік, өзіңіздегі барлық жаман әдеттер және сабақты дұрыс меңгере алмау деген заттардың бәрі бір шетте қалады. Инсан үшін ең бірінші таланттан да бетер керек нәрсе бұл мақсат. Мақсатты алдыға қойсаңыз, Құдай қаласа, талантыңыз да өрлей береді. Ербол, олай болса, меніңше сөйбетіміз енді екеумізге қызық болды бұл, бірақ дегенменен тамаша көйлерге қай дәрежеде білмедім. Дегенменен сөйбетті көп соза беру, адамдар жалықтырып жіберуі мүмкін. Сол үшін біз сөйбет бөлімде жұмақлаймыз, һәм әрі қарап өзіңіздің өнеріңізді көрсетсеңіз болады. Қосқылар тайлап келдіңіз ғой? Тайладық. Дауыс саз, барлығы? Иә, дауысты әңгіме бар ма? Жоқ, саз берді. Саз ба? Болды, ондай болса, сөз соңында айтар кептеріңіз болса, сізге мүмкіндік береміз. Сөз соңында не десек болады? Ұсты тарауға тапсыруымда қолдап қуатлап, әр жерде өзінің көмегін берген ата-анама, жақын туысқанларға және ұстазларыма үлкен рахметімді айтамын. Бұл тарауға қызығып отырған жастар болса, өз үстінде көплеу істеп, мақсатларды анық қойып, әмесе жетуге тілектеспін.
Сау болуңыз, көрсөтүүбүзгө келгениңиз үчүн рахмат. Сизге де алдагы окуулар, дөрөтүүчүлүк, табыштар тилейбиз. Рахмат. Aziz tamaşagöylör, men ушул жерде сизлер менен коштошосам, алдагы убакта Ерболдун жанлы аткаруу шеберлигине өздөрүңүз куа боласыз һәм бахасын берерсиз. Ал биз көрсөтүүбүздү түшүрүүдө жакындан жардам берип отурган дай студиясына өз миннетдарчылыгыбызды билдиребиз. Бул жерге келип өзүңүздүн тарыхыңызда жаркын эстеликтерди калдырууңуз мүмкүн. Алдагы убакталарда АТВ телеканалында жаңа таланттар менен биргеликте көрүшкөнчө, хош, сау, саламат болуңуз. Uşrasqanda naz benen bağıp biğam jüregime qol qola salıp aşqa muhabbatın otuna jağıp sırlı baqanday ma senin gözlerin sırlı baqanday ma senin gözlerin sırlı bakanday mahal senin gözlerin ait almayman canım hasretler kevlimde yerken cüzgen bırak kusan kölümde Sımbatın atın tilimde Mıng jılvan az benen küler közlerin Mıng jılvan az benen hau Küler közlerin Oyumda sımbatın atın tilimde Mıng jılvan az benen küler közlerin Mıng jılvan az benen hau Айтшы жаным неге жүрегің тулар сырлы бақандай ма сенің көзлерің сырлы бақандай ма ау сенің көзлерің айтшы жаным неге жүрегің тулар сырлы бақандай ма сенің көзлерің сырлы бақандай ма ау senin gözlerin akşa bulutlar mısal alas alasta yakı ciran mısan kitkin şabaska Jaslıq jiger menen ilham bağışlar Mıng jılvan az benen küler közlerin Mıng jılvan az benen hau Küler közlerin Jaslıq jiger menen ilham bağışlar Mıng jılvan az benen küler közlerin Mıng jılvan az benen hau Küler közlerin. Tağda tavız gibi tarangan dil bar, mıyık tartuğunda
sır bar karamak gözünden şaşılgan nurlar seni bir körüge intizar etti karamak gözünden şaşılgan nurlar seni bir körüge intizar etti Sügün yarına bar almadım kasına bar almadım toy almadım gözüne canım karap toy almadım bar almadım kasına bar almadım toy almadım gözüne canım kara toya almadım dilmirip karap turgan gözlerinde sağındım süydüm seni canım degin sözlerinde sağındım kettin be gözüne yaş alıp ardına karayalmay jollama sügenim jollama keşir canım keşir meni sağındım koy canım seni Anılmağan hava iyisi.